الرحمن الرحيم. الدرس الثالث والعشرون 23 سبق. طياشة السليم. سليمнің жеңілтектігі. طياشة жеңілтек. Ән уақыт дәрс. Сабақ уақыты болды. Ән әл уақыт дәрс сабақ уақыты болды. Тәхайюун дайындалу. Ажилан жылдам тез. Фаут өту. Дауаран айналу. Нухуд тұру. Хутва бір қадам, бір адым. Илтиқат теріп алу, жинау. Мусаада жәрдемдесу. Сарф жұмсау. Салимун валадун сағирун синнин. Синни Салим кішкентай жастағы бала. Валакиннаху таишатун жиддан لا يعرفه أين يضع ثيابه وكتبه فيضع الوقت في التفتيش عنها. Бірақта ол өте бір жеңілтек. Өзінің кітаптарын, киімдерін қайда қойғандығын білмейді. Оны іздеуде уақыты зая кетті. ومرارا يتأخر عن الوقت المعين للذهاب إلى المدرسة. Медресеге баратын белгіленген уақыттан ол бірнеше рет кешікті. ففي ذات يوم صباحا قالت له والدته. Bir күні таңертең оған анасы айтты: يا سليم قد آن الوقت الذهاب إلى المدرسة فتهيأ حالا. يا سليم мектепке баратын уақыт болды. Дайындал деді. سمعا وطاعة құп болады. Жарайды деді. هل اخترت السلة التي تضع فيها الزاد؟ Сен себетіңе азық-түлігіңді салып алдың ба? Нағам, иә. Әйна китабука саласилал қира'a. Оқитын кітаптарың қайда? Ла а'рифу, білмеймін. Әйна вадa'таху амси бa'да ан қарa'та дәрсака. Кеше оны оқығаннан кейін оны қайда қойдың? Насит, ұмытып кеттім. Фаттиш عنه عاجلا قبل أن يفوت الوقت. ізде тез оны. Уақытың өтпей тұрған бұрын. Өтпей тұрып, оны ізде. فأخذ سليما يفتش عن الكتاب مضطربا ويدور البيت بدون الفائدة. Сонда Салим кітабын іздей бастады, қобалжып. Үйдің ішін айналды, пайдасыз. ولما رأته أمه على هذا الحال نهضت ليفتش معه. Осы халін анасы оны көрген кезінде тұрды, олмен бірге іздеу үшін. وفي أول خطوة وجدته في أسفل الكرسي في حجرته. Оның ең бірінші қадамында тапты. Бөлмедегі орындықтың астынан. فالتقطته وأعطته إياه. Сонда оны алды да оған берді. فأخذه سليم وتوجه نحو الباب. Оны Салим алды және есікке қарай жүгірді. وعند ذلك سألته أمه قائلا. Сол кезде анасы одан сұрады: وأين كتاب حساب? Сенің есеп дәптерің қайда? لا أعرف, білмеймін деді. أهكذا تذهب إلى المدرسة بدون كتب؟ Кешіріңіз. Кетіп қалды. أهكذا تذهب إلى المدرسة بدون الكتب. Сен мектепке кітаптарсыз осылай барасың ба? فما الفائدة من ذهابك? Үйтіп барғаннан пайда не? اسمع ساعة إنها تدق الثمانية.
Сол кезде сағаттың 8-ге тақылдағанын естіді. إن تأخرت عن الدخول إلى المدرسة في وقت معين أعاقب عقابا شديدا. Сол кезде егер мен белгіленген уақыттан кешіксем, қатты жазаланамын деді. Мектепке кіретін белгіленген уақыттан кешіксем, қатты жазаланамын деді. فأرجو منك أن تساعدني على وجدان الكتاب. Өтінемін сенен, жәрдемдесші маған кітапты табуға деді. وكان يدور في البيت باكيا, және ол үйдің ішін айналып жылап жүрді. فنهضت أمه مرة ثانية فوجدت الكتاب وراء الخزانة وأعطته إياه ومسحت دموعه صرفته قائلة له إذا حاطت على الترتيب لم تتأخر عن الدرس ولم تبكي ولا تحزن. Анасы екінші рет тұрды, және тапты кітабын шкаптың артынан, және берді оған. Және оның көзін жасын сүртіп, оған былай деп айтты: егер сен сақтасаң тәртіпті, кешікпейсің сабақтан, жыламайсың және қапа болмайсың деді. 23-ші тәмрин, қазақша сөздерді арабшаға аудару. Сағат 5-ті шалды. Даққа саату хамиса. Мектепке екінші рет бардым. Захабту элал мадрасати лиссанияты марра. Дарыс басталды. Бада ад-дарс. Уақыт өтіп кетеді деп қорықтым. Хифту ан афутал уақыт. Кітабыңды ізде. Ибаз ан китабик. Кітабым шкафтың артына түсіп кетті. Сақата китаби вараал хизанати. Дәрістен кешіктің. Таахарта анид дәрс. Неге дәрістен кешіктің? Лимаза таахарта анид дәрс. Ей досым, қайғырма. Я садиқ, ла тахсан. Абдул Карим ұзын бала. Абдул Карим валадун тауил. Абдуллахтың қай жерде кеткенін білесің бе? Қай жерге кеткенін білесің бе? هل يذهب عبد الله أين عبد الله؟ هل يعرف ذهاب أين عبد الله؟ لا أعرف. жоқ білмеймін. لا أعرف. Кітаптарыңды сөмкеңе сал. دع كتبك في محفظتك. Шай ішуге кірістім. Шаарту ашрабу шай. Сабағымды оқып болған соң ойнауға шықтым. Бағда أنتهي الدرس خرجت للعب. مаған мына кітапты берші. أعطيني هذا الكتاب.